Баршаңызға қайырлы күн, менің каналыма қош келдіңіздер. Алдында Instagram парақшамда сіздерді өзімнің дипломдық жұмысымның презентациясымен таныстырған болатынмын. Сол жерде сіздерге ұнап қалған кейбір бөліктеріне бөлек арнайы видео түсіресіз бе деген сұрауларыңызға сәйкес осы видеоны әзірлеген болатынмын. Видеоны соңына дейін қараңыздар, сіздерге пайдалы болады деген үміттемін. Бірінші слайдтағы сіздер сұраған нәрсе мына жерде тұрған суреттің формасы. Бұл суреттің формасы дайын шаблон емес, ол дайын сурет емес, оны PowerPoint-тың құралдарын қолдану арқылы жасаған болатынмын. Қазір бірге жасап, оны сіздерге көрсетемін. Ең алдымен бұл слайдты құрып аламыз. Бұл слайдты жасаған кезде маған көп көмегін тегізген осы артқы бөлікте тұрған тор. Бұл торды құру үшін мышканың оң жағын басып, сетка и направляющий деген жерде, сетка деген жерде осындай птичка тұруы қажет. Ары қарай, бізге осы форманы құру үшін маған бір фигура қажет. Ол бізде мына фигура, оны таңдап, мына жерге сызып аламыз. Мына жердегі қызғылт сары нүкте арқылы оны өзіңіздің қалауыңызша дұрыстасаңыздар болады. Ендігі кезекте Ctrl мен Shift-ті қатар басып тұрып, мышкамен осы фигураны оңға қарай жылжытамын. Сол кезде менде оның көшірмесі алынады. Осы екі фигураны ерекшелеп аламын да, оның контурын алып тастаймын, ал заливкасы осылай тұра берсін. Содан соң бұл екі фигураны бір фигура ретінде біріктіру үшін, мына жердегі объединить фигуры деген жерден біріктіру деген опцияны таңдаймыз. Сол кезде бұл фигура бізде бір фигура ретінде анықталады. Енді бірінші слайдтағы суретке назар аударатын болсаңыздар, менде мына жері дөңгелекше, ал мына жері сүйір келген, ал екінші слайдта бұл керісінше. Яғни бұны қалауларыңызша осылай қалдырсаңыздар болады, немесе мен сияқты өзгертеңіздер де болады. Ол үшін маған келесі фигура қажет болады, оны таңдап осылай сызамын да, оны бұрамын 90 градусқа. Кейін оны былай созып, дәл осы фигураның өлшеміне сәйкес келетінде етіп созып аламын. Ыңғайлы болу үшін оның түсін өзгерткен абзал болады. Контурында оның алып тастаймыз. Өлшемдері келген кезде оны төменге қарай тартамын. Енді осы фигураның мына жердегі қызғылт сары нүктесі арқылы сіздерде дұрыстай аласыздар. Содан соң бірінші мына көк фигураны, одан кейін Shift-ті басып тұрамын да, келесі қызғылт сары фигураны таңдаймын. Содан кейін форматқа өтемін де, бұл жерде оның вычитание деген жерді тауып, осыны таңдаймын. Сол кезде осындай дайын форма шығады. Яғни бұл форманы өзгерту, оны ажырату мүмкін емес. Енді осы форманың ішіне өзіңіздің қалаған суретті қою үшін мышканың оң жағын басып, формат фигураға өтеміз. Бұл жердегі заливка деген жерде рисунок или текстура деген жер бар. Қалаған суретіңізді қойсаңыздар болады, файлдан қойсаңыздар болады, немесе буфер обмені, яғни бір суретті копировать етіп қойсаңыздар да болады, немесе қарапайым ғаламтордан да қойсаңыздар болады. Мысалы, мына жерден кез келген бір суретті таңдайық. Біздің суретіміз қойылды. Егер де сізге суреттің қойылғаны ұнамаса, ол тым созылып кетсе, онда жай ғана осы суреттің форматын өтеміз. Үстіне жазылып тұрады «Работа с рисунками». Обрезать деген жерден «Заливка» дегенді таңдаймыз. Содан соң Shift-ті басып тұрып, түзу, яғни төменге немесе жоғарға қарай өзіңіздің қалауыңызша суретті қойсаңыздар болады. Келесі екінші слайд бойынша сіздерге көрсететін екі нәрсе бар. Оның біріншісі мына объект. Яғни сіздерге айта кеткендей, бұл үшеуі үш түрлі объект. Яғни бұл нәрсені мен қалай жасадым, бұл суретті мен қайдан таптым барлығын айтатын боламын. Сонымен қатар мына жердегі карта, яғни картаның обводкасын мен осы PowerPoint-та жасаған болатынмын. Оны да қалай жасағанымды үйретемін. Ең алдымен бізге сурет қажет. Мына артта тұрған қолдың суреті. Мен сіздерге әрдайым айтамын, Pinterest-тан болсын, Behance-тан болсын, кез келген жерден өзіңізге ұнаған шаблондарды қарасаңыздар болады деп. Мысалы, маған Pinterest-тан бір сурет ұнап қалды. Ол суретте осы, дәл осы қолдың суреті болды. Мен оны өзімнің слайдыма қалай қойдым. Ең алдымен Shift-ті, Windows-ті және де S-ті қатар басып тұрамыз. Сол кезде осындай окошка шығады. Содан кейін мышкамен қажетті суретті, қажетті областы осы ерекшелеп аламын. Кейін ғаламторға өтіп, оны Ctrl-V арқылы жай ғана қоя саламын. Сол кезде маған интернет қажетті суретімді тауып береді.
Мне оны маған тауып берді. Мен жай ғана мышканың оң жағын басып, копировать картинку деп, өзімнің слайдыма қоя саламын. Байқасаңыздар, оның артқы фоны жоқ. Дайын күйінде PNG форматында тұр. Маған ұнамаған жері мына астыңғы бөлігінің бұлыңғыр болуы, сондықтан оны бірден кесіп тастауға болады. Менің суретім дайын, алайда бұл жердегі маған телефонның суреті ұнамады. Сондықтан қайтадан ғаламторға жүгінемін, бірақ мына жерге мен ағылшын тілінде iPhone PNG деп жазамын. Көп деген варианттар бар. Мысалы, бірінші вариант дәл сәйкес келеді. Біріншіден оның сапасы жақсы, екіншіден ол PNG форматында. Ctrl-V арқылы қоямын. Артта тұрған суреттегі телефонның өлшеміне сәйкес етіп, оны дұрыстап аламын. Міне, біздің суретіміз дайын, алайда мына экранның бетінде тұратын сурет қажет. Ол суретті мен қарапайым iPhone-нан, маған Батыс Қазақстанның картасы қажет болғаннан кейін, жай ғана карта деген приложениені ашып, сол жерден ала салған болатынмын. Оны дәл мына экранға келтірейік. Содан соң мышканың оң жағын басып, на задний план деп оны артқы фонға жібереміз. Енді осы картадағы оның обводкасын қалай жасаймыз? Бұл обводка PowerPoint-тың құралын қолдану арқылы жасалынған болатын. Ол құрал менде полилиния деп аталады. Оның үстінен шертіп аламын. Мына жердегі суретімді максималды түрде маған көрінетін де етіп үлкейтемін. Содан соң Батыс Қазақстан өңірінің картасын осы полилиния арқылы сызамын. Мысалы, мына жерде нүкте басталатын болса, бірінші нүктені қойып аламыз мышкамен, екінші нүктені бастау үшін, екінші нүктені қою үшін тағы да мышкамен басамын, үшіншісін қою үшін тағы да мышкамен басамын, дәл солай ары қарай процесті жалғастыра береміз. Міне, соңғы нүктені қойғаннан кейін жұмысты аяқтау үшін жай ғана Enter-ді басамыз, сол кезде осындай фигурамыз дайын болады. Бұл фигураның түсін өзгерту үшін осы жерден кез келген түсті таңдай аласыздар. Мысалы, маған қазір сары түс қажет, және де оның қалыңдығы сәл қалың болғаны жеткілікті. Яғни 1.5 мен үшін жеткілікті. Енді осы картаның обводкасы мына телефонның ар жағында тұру қажет, сондықтан телефонның үстінен басып, мышканың оң жағымен на передний план деймін. Содан кейін барлық объектіміз біздің дайын болған кезде кез келген ситуациялар болады, иә, мысалы, былай жылжып кетуі мүмкін, сол кезде оны болдырмас үшін жай ғана барлық объектіні таңдап, ерекшелеп аламын да, Ctrl-G арқылы оны группировать етемін. Немесе мышканың оң жағын басып, группировать деген жерден оны бір объект ретінде сақтап аламыз. Келесі үшінші слайдта сіздерге көрсететін нәрсе бұл мына жердегі проектор секілді эффект, яғни бұл нүктенің ішінен мына бір объект шығып тұрғандай бір эффект беретін мына жердегі бір көлеңке секілді фигура. Бұны жасау үшін сіздерге оны бөлек көрсетейін. Ол үшін бізге қарапайым үшбұрыш қажет. Осы үшбұрышты сызып аламыз. Мына жердегі үшбұрышты алып тастайын, наглядно көрсету үшін. Ары қарай бұл үшбұрышты дәл мына фигураның дөңгеленген жеріне дейін созып, келтіріп аламыз. Содан кейін оны таңдап, форматқа өтіп, оның контурын алып тастаймыз. Ал түсін өзгерту үшін мышканың оң жағын басып, формат фигураға өтеміз. Бұл жерде оның заливкасы ретінде градиентная заливка деген таңдаймыз. Артық жерлерді алып тастаймыз, яғни тек басында және де соңында екі түс болуы қажет. Бірінші түс үшін ақ түсті қолданайық, ал екіншісі үшін мына жердегі тұрған жасыл түсті қолданамыз. Мұнда екеуінің де прозрачностын 80%-ға дейін апарамыз. Фигураның түсі азайып, көлеңке ретінде болады, алайда бұл жерде жасыл түстен ақ түске өту орындалып жатқаннан кейін бұл жерде де дәл солай болу қажет. Яғни мұнда керісінше ақ түстен жасыл түске қарай өтіп тұр ғой. Енді бұл нәрсені өзгерту үшін жай ғана мұндағы направление, яғни бағытын керісінше қылып өзгерте қоямыз. Сол кезде осындай проектор секілді эффект пайда болады. Сіздерге видео пайдалы болды деген ойдамын. Менің каналымда бұдан да бөлек әртүрлі лайфхактар, мен қолданатын платформалар, әртүрлі тегін шаблондар бар. Сондықтан жаңа сабақтарды, жаңа видеоларды өткізіп алмас үшін менің каналыма тіркеліп кетіңіздер. Келесі видеода жүздескенше.